Ардақта ғайын, Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының ұйымдастыруымен 1-2 қараша күндері Астана қаласында ұлттық мерекеміз Республика күніне орай елімізде тұңғыш рет 1-ші халықаралық Құран жарысы өтеді. Республикалық бас мешітте тұңғыш рет өтетін халықаралық Құран жарысына Қазақстан, Индонезия, Малайзия, Түркия, Сауд Арабия Корольдігі, Мысыр Араб Республикасы, Біріккен Араб Әмірліктері, Кувейт, Гвинея сынды 28 елден келетін қарилар Құранды толық жатқа оқудан бақ сынайды. Халықаралық Құран жарысына Қазақстан Республикасы, Түркия, Мысыр, Біріккен Араб Әмірліктері, Өзбекстан Республикасынан келетін әлемге танымал, тәжірибелі қарилар қазылық етпек. Алланың кемшіліксіз кемел сөзі қасиетті Құранды ұлықтауға арналған бәсекені көру үшін бас мешітке келіңіз. Екі дүние бақытына жетелейтін Құран насихаты Мұнара арнасынан тікелей эфирде көрсетіледі.